Ақтөбеде дұрыс диагноз қоя алмаған ақ халаттылардың жауапсыздығынан 5 жасар бала қаза болды. Салғырттық танытқан дәрігерлерді қандай жаза күтіп тұр? Елорданың 200-ден астам тұрғыны нұрлы жер бағдарламасы бойынша баспаналарына қол жеткізе алмай отыр. Бірнеше ай бұрын қоныс тойын тойлау керек болған халықтың ендігі талабы қандай? Жанарынан айрылған жанға жарық сыйлады. Отандық дәрігерлер сирек кездесетін диагнозды жеңіп шықты. Кеш жарық, құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Саламат Омаш. Қазақстан мен Азия даму банк арасындағы әріптестікке 25 жыл. Осы датаға орай мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Азия даму банкінің президенті Такахия Накаоны қабылдады. Қазақстан үкіметі мен аталған қаржылық ұйымның қарым-қатынасы қарқынды дамып келеді. Тараптар ынтымақтастықтың болашағын талқылап қана қоймай, елдегі әлеуметтік жаңалықтар жөнінде де әңгіме өрбітті. Такахико Накао мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауымен таныс екенін жеткізді. Банк президенті стратегиялық құжаттың әлеуметтік бөліміне баса мән беріп, Қасым Жомарт Тоқаевтың осы бағыттағы бастамаларына оң көзқарас танытты. Өйткені жолдауда айтылған мақсат міндеттер Азия даму банкінің басымдықтарымен үндеседі. Қазақстан үкіметі мен Азия даму банк арасындағы ынтымақтастықты дамытуға қосқан үлесіңіз үшін ризашылық білдіреміз. Банктің ел экономикасын өркендеуіне атсалысуы өте маңызды. Біз мұны жоғары бағалаймыз. Сіз жолдауыңызда адамдардың тұрмыс сапасын жақсартуға және мұғалімдердің жалақысын арттыруға зор көңіл бөлдіңіз. Бұл адам капиталы дамуының маңызды бөлігі. Біз бұл бағыттағы жұмыстарды әрқашан қолдаймыз. Қазақстан мен Вьетнам парламент аралық серіктестігін одан әрі нығайта түседі. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулиннің социалистік республикаға ресми сапары кезінде осындай келісім орнады. Мәжіліс спикері Вьетнам ұлттық жиналысының төрағасы Нгуен Тхи Ким Нганмен кездесті. Қос тарап парламенттердің заңнамалық жұмысын үйлестірудегі жаңашылдықтар бойынша тәжірибе алмасу қажеттігін алға тартты. Жалпы Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен еркін сауда аймағын құрған Вьетнаммен байланыс арта түспек. Тауар айналымы былтыр 500 миллиард долларға жеткен. Вьетнам бізден металл, бидай алса, Қазақстанға жеңіл және тамақ өнеркәсібі өнімдерін экспорттайды. Вьетнам жерінде өткен кездесулер біздің екі елдің даму жолында ортақ мақсаттар, бірлескен жобалар көп екен көрсетті. Олардың барлығын заң жағынан қолдау үшін, сонымен бірге парламент аралық достықты әрі қарай нығайту үшін біз бір қатар келісімдерге қол жеткіздік. Бұл келісімдер Қазақстан және Вьетнам арасындағы байланысты одан әрі күшейтуге жол ашады деп сенеміз. Бүгін үкімет басшысы Павлодар облысына барды. Асқар Мәмин алдымен өндірісті аймақтағы индустриалды инновациялық даму бағдарламасының жүзеге асырылу барысымен танысты. Ондағы ел экономикасына екпін беріп отырған кәсіпорындардың бірі Нефтехим жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Кәсіпорын мұнай қалдықтарынан түрлі өнім шығарады. Запущено новое производство мягких контейнеров. Қазіргі уақытта жұмсақ контейнерлер жасайтын өндірісті іске қостық. Негізінен бір рет қолданылатын бигбэк қаптар шығарылады. Алдағы уақытта өнім шығару көлемін ұлғайтамыз. Биыл 1 миллион 200 мың бигбэк жасалса, келесі жылы 2 миллионға дейін жеткізбекпіз. Яғни кәсіпорын толық қуатында жұмыс істейтін болады. Үкімет басшысы жаңадан салынып жатқан Спорт Сити қалашығында болып, жақында тапсырылуға тиісті 200 орындық онкология диспансерінің құрылысына да барды. 5 корпустан тұратын аурухана обыр дертіне қарсы озық технологиямен жабдықталған. Павлодар қатерлі ісік аурулары кең тараған еліміздегі 3 облыстың бірі. 11 мыңнан аса сырқат диспансерлік есепте тұр. Сондай-ақ сапар барысында Асқар Мамин шағын қала Ақсудағы жүйе құраушы кәсіпорындардың жұмысымен де танысты. Елімізде 90 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі бала бар. Оларды емдеу оңалту шараларына мемлекет айрықша назар аударып келеді. Бүгін Алматыға жұмыс сапарымен келген үкімет өкілдері бірінші кезекте церебральды сал ауруына шалдыққан балаларды емдейтін орталықты аралады. Содан соң үкіметтік емес ұйым өкілдерінің қатысуымен үйлестіру кеңесінің отырысын өткізді. Бұл жиында мүмкіндігі шектеулі азаматтарды жұмысқа орналастыру мәселесі талқыланды. Нам надо
совместно. Қазақстанда 690 мыңға тарта мүгедектігі бар азамат өмір сүреді. Соның 67% еңбекке жарамды, алайда небәрі 106 мыңы ғана жұмыспен қамтылған. Жұмыс берушілер өздеріне берілген квотаны орындамай отыр. Сондықтан мүгедектігі бар адамдарды еңбекке араластыруға мемлекетпен бірге бизнесте белсенді атсалысуы керек. Біз биыл мүгедектігі бар азаматтардың өмір сапасын жақсартуға арналған ұлттық жоспарды қабылдадық. Соның аясында алдағы 5-6 жылда ауқымды шаралар атқарылады. Сонымен қатар, бүгін Бердібек Сапарбаев Алматыдағы қолдауға зәру мекемелердің бірі сейсмология институтында болды. Мұндағы мамандар техникалық жабдықтың бәрі ескі екенін, маман тапшылығын және жалақының аздығын алға тартты. Сондай-ақ үкімет өкілдері тұңғыш президент күніне орай ұйымдастырылған форумға қатысып, жастар жылындағы игі бастамалармен танысты. Бүгін ұлттық валюта күні. Тәуелсіздік алып еңсесін тіктеген қазақ елі 1993 жылы теңгені айналымға енгізген еді. Ақшамыз ширек ғасыр ішінде талай рет түрленіп, бейнесі де өзгерді. Сонымен бірге 1997 жылдан бастап қолданысқа енген тиынның да талай түрі шықты. Тіпті алтын күмістен бөлек жауһармен көмкерілгендер де жетерлік. 1992 жылдың 27 тамызында ең алғаш рет теңгенің үлгілері бекіген. Сөйтіп теңгенің алғашқы авторлары Тимур Сүлейменов, Меңдібай Айлин, Ағымсал Дзөлханов, Қайролла Қабжәлел ұсынған дизайн Ұлыбританияда басылып шықты. Ал 1993 жылдың 12 қарашасында елбасы валюта енгізу туралы жарлыққа қол қойғаннан кейін 15 қарашадан бастап айналымға түскен. Сол тұста бір теңге ақш долларына шаққанда 4 доллар 75 цент болған. Біреулер айтады, біз әлі рубльдің зонасында жүре берейік дейді. Қайтеміз теңге көшті? Жоқ. Не ғырдам тез көшсік, теңгеге біздің айтқанымыз, сол ғырдам елімізге тиімді болатты. Сөйткен сөйтіп айттықта жаздықта бұл жөнді. 1997 жылдан бері айналымға енгізілген монеталардың да бүгінде 300-ге тарта түрі шыққан. Олардың барлығын арнайы жинайтын коллекционерлер білмесе, көпшілік үшін таңсық екендігі рас. Құны да біршама қымбат тұрады. Тіпті алтын күмістен бөлек жауһармен көмкерілген тиындар бар. Мәселен, Австралияның Камбера қаласында өткен байқауда жолбарыс монетасы 2 номинация бойынша үздік тиын деп есептелді. Редкая монета. Өте сирек кездесетін монета. Бұл тәуелсіздіктің 10 жылдығына орай шыққан. Жалпы тиражы бар болғаны 100 дана. Мұндай тиынға ие болу әр коллекционердің арманы. Салмағы тура бір келі күмістен жасалған. Осы секілді өзгеде тиындар аз емес. Мамандардың сөзінше ұлттық валютамызды сапалы етіп қолдан жасайтын үлгілері жоқ. Себебі теңгенің әлемдегі ең озық спарк қорғанышы бар. Қазір көптеген елдер банкнот шығару кезінде дәл осы технологияны пайдаланады. Айта кетейік, ғалымдардың пікірінше теңге сөзінің шығу төркіні тереңде жатыр. Тіпті орыстың деньги сөзі осы теңге атауынан шығуы да ғажап емес. Алматы Абдраман, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар. Елордада 200-ден астам тұрғын нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша пәтерлеріне қол жеткізе алмай жүр. 5 ай бұрын баспана кілтін алу керек болған салымшылар құрылыс компаниясының уәдесінен әбден шаршадық дейді. Үйді пайдалануға беру мерзімі бір емес бірнеше рет кейінге шегерілгендіктен шыдамы таусылған жұрт бүгін наразылық білдірді. Нағашыбай Аманжолұлы жазда пәтеріне жайғасып қоныс тойын тойлау керек болған. Бірақ күз түсіп, қыс келеді. Жылдар бойы тірнектеп ақша жинап, зорға алған баспанасына әлі қол жеткізе алмай жүр. Бәрі сол осы үйді арманды күтіп отыр. А бірақ біздің арманымызды уже қанша уақыт болды, бір уәде берді. Сағызша сол сікедесіздер. Қашан бітіретіні белгісіз болып тұр да. Нақты айта алмайды өзі. Нағашыбай секілді құрылыстың аяқталуын сарыла күткен 200-ден астам салымшы бар. Бәрі нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы арқылы пәтер кілтін 5 ай бұрын алу керек болған. Оның үстіне құрылыстың созылғаны былай тұрсын, баспананың сапасы сын көтермейді дейді жұрт. Яғни паркеттің астында стяжка жоқ. Бетонның үстіне паркет төсеп жүрген. Ол бір қабырғалар жарылған. Яғни төбедегі екі бетонның арасында кәдімгі сызық тұр. Пенамен ғана жабылған. Ол ашық жатыр. Терезенің асты қуыс жел аңырап, жел соғып тұр кәдімгідей. Сапасыз делінген үй сыртынан қарағанда әдемі көрінгенмен ішкі жұмыстары әлі де көп. Ал осы кезде жұрт жалдамалы баспанаға ақша төлеп, артық шығынданып жатырмыз дейді. Пайдалану мерзімі осымен бірнеше рет шегерілген 5 қабатты тұрғын үйдің салынып жатқанына осымен 5 жылға жуықтады. Тұрғындар жұмыстар тағы да созылып кете ме деп алаңдап отыр. Өйткені құрылыс алаңында ішкі әрлеу жұмыстарын жүргізіп жатқан бірнеше құрылысшыдан басқа ешкім жоқ.
Ал Нұрлы жер бағдарламасының операторы Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі. Ондағылар құрылыстың созылғанына қатысымыз жоқ дейді. Айтуларынша, бұған мердігер жауапты. Салымшылардың шу шығарғаны сол еді, осы құрылыс компаниясының өкілі де келді. Бет жүзін жасырып камерадан қашқан ол, құрылыс жақында аяқталады дегеннен басқа ештеңе айта алмады. Енді қашан келді дейді, соны айтыңызшы? Осы айдың аяғына дейін беріледі уже. Артемыңыз айтыңызшы? Ой, жоқ. Бірақ жаңа жылды жаңа үйде қарсы алсақ деген тұрғындардың бұған сенімінен көрі күдігі басым. Сондықтан жауаптылар бұл жолы сөзінде тұрмаса, құзырлы орындарға шағым түсірмекші. Досжан Маратұлы, Олжас Берікбай, Ұлттық арна. Түркістан халқы түтінге тұншығып отыр. От жағу маусымы басталғалы қала көк тұман құшағында. Биыл облыс орталығының 65%-на газ тартылады дегенмен жағдай оңалмай тұр. Қалада көмір жағып күнелтіп отырғандар көп. Ал әлеуметтік нысандар мен кәсіпорындар газға мүлде көшпеген. Тілші тарқатады. Алысқа бармай-ақ, қаланың басты нысаны кесенеге қарайықшы. Көк түтіннен көрінбей тұр. Бұл тұман емес, кәдімгі түтін. Ал көмірдің жағымсыз қошқыл иісі ауада қалқып тұр. Кешке жақын үйден терезе аша алмаймыз. Иісі жаман. Баланды ойындаймыз. Енді көмір жаққасаң тағы болмайды. Енді газ бірақ кіреді деген сыбыс па, бірақ кірген жоқ. Сәуле Әбуова даңғарада үйін жылыту үшін күніне 10 шелек көмір жағады. Газ құбыры есігінің алдынан өтіп тұр. 90-нан асқан күйеу ананың зейнетақысына күні қараған көпбалалы отбасы көз алдындағы көгілдір отынды үйіне кіргізе алмай отыр. Қымбат, біздің ондай ақшамыз жоқ. Айын алатын азған пенсиямыз оны жинап ала алмай отырмыз. Сол. Түркістанда 59 мектеп, 12 денсаулық сақтау мекемесі көмір жағады. Қаншама кәсіпорын қара түтін будақтатып отыр. Қысы жазы қатты отын жағатын моншалардың бірі міне. Көпшіліктің шағымы бойынша тексеріс жүргізген экология департаменті біраз былықтың бетін ашты. Магазинде алғанды, а бірақ ол баня болып қолданып отыр. Көмір қолданған, оларға біз 50.500 теңге айыппұл салдық, и және 482.000 теңгедей біз залал келтірген үшін штраф салдық. Оны біз сотқа жолдадық, біз оны тоқтатуға бекіндік. Ал қала билігі газдандырудың екінші кезеңін аяқтап қалдық дейді. 52 мың абоненттің 65%-ы қамтылған. Оған 2 миллиард 100 миллион теңге жұмсапты. 20 жылдың аяғына дейін қаланы 100% табиғи газбен қамтамасыз етеміз деп отырып қой. Сол 100% қамтамасыз етілген кезде бұндай жаңағы смог көп түтін болмайтын болады. Алайда тұмсығының түбінен өткен газды үйге кіргізу қып-қызыл шығын. Пешінің өзі 150 мың, оны орнату 275 мың теңге. Шархан әжей секілді тұрмысы қара төбел отбасылардың қалтасы көтермейді. Сондықтан мыңдаған үйдің мұржасынан қара түтін біразға дейін будақтайтын секілді. Түркістан облысынан Гүлжазира Ғалиқызы, Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ақтөбеде дұрыс диагноз қоя алмаған ақ халаттылардың жауапсыздығынан 5 жасар бала қаза болды. Марқұмның ата-анасы егер медицина қызметкерлері дер кезінде көмек көрсеткенде баланы аман алып қалуға болар еді дейді. Үш емдеу мекемесінің арасында зыр жүгіріп, аяғында қайғылы жағдайға душар болған олар құзырлы органдарға шағымданды. Кім кінәлі? Салғырттық танытқан дәрігерлер жазасын ала ма? Тілші материалын көрейік. Қажы Мұхан мен Алмагүл қыздарынан қапияда айырылып қалғандарына әлі сене алар емес. Айтуларынша өткен аптаның басында кішкентай іңкәрдің қызуы көтерілген. Бірер күн ішінде бала орнынан тұра алмай қалған. Часа 4 мы там лежали в ожидании. Қабылдауда 4 сағат күтіп жаттық. Ол жерде ылғи жас қызметкерлер болды. Дәрігерді 1,5 сағат күттік. Олар жұқпалы аурулар ауруханасына жіберу үшін жедел жәрдем шақырды. Оны да 1/2 сағат күтуге мәжбүр болдық. Одан соң қалалық ауруханада рентгенологты тағы 1,5 сағат тосып отырдық. Барлығы дер кезінде әрекет еткенде баланы құтқарып қалуға болар еді. Специалиста не было, который по КТ. Балаға тек 12 сағаттан соң ғана тиісті емдом жасалған. Баланың ауруы туралы кеш хабарлады деген дәрігерлердің сөзін туысқандары теріске шығарды. Это ошибка врачей, это видно. Бұл дәрігерлердің қателігі, ол көрініп ақ тұр. 2 күн ішінде 10 түрлі диагноз айтты. Алдымен инсульт, вирусты менингит болуы мүмкін деді. Одан соң тағы бірнешеуін атады. Қызымыз оған дейін ауруханаға жатып көрген емес. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандары дәрігерлерден қателік кеткенін мойындайды. Тәуелсіз комиссия құрылып, бала өлімінің себебі тексеріліп жатыр.
бала өлу себебі ол деген мына вирустық инфекциямен байланысты. Ол вирустық инфекция миына да бүтен бәрлық органдарға зақым беріп, мына миінде ісіну болып, клинение деп айтамыз, осындай өлім себебі болып отыр. Мына организационный тактикалық дефекті бар екен, себебі бала мына бірнеше приемный покойға барған. Келесі айда 6 жасқа толатын Инкар өте ширақ, белсенді бала болған. Үлкен тенниске қатысып, жақсы нәтижелер көрсете бастапты. Одан бөлік ән айтып, би билегенде де ұнатыпты. Марқұмның туыстары енді мұндай жағдай қайталанбауы үшін бала денсаулығына бейжай қараған дәрігерлерді қатаң жазалауды сұрап отыр. Олар құзырлы орындарға шағымданып қойған. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден. Елімізде жыл басынан бері 200-ге жуық бала жол апатынан қаза тапқан. Бұл туралы Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің өкілі хабарлады. Ақтоты Бұранованың сөзінше, жол көлік оқиғаларының 96% жүргізушілердің кінәсінен болады. Ал 4%-ne жаяу жүргіншілердің қатысы бар. Өйткені жол ережесін сақтамайтын балалар мен жасөспірімдер көп, дейді маман. Сондай түрлі себептердің салдарынан биыл 5476 оқыс оқиға болып, 5000-нан астам адам жарақат алған, 580 адам қаза болған. Ал еліміз тәуелсіздік алған 28 жылда 83000 адам жол апатынан қайтыс болыпты. Біз барлығымыз қоғам болып осыны қолға алмасақ, біз жол көлік оқиғаларының санын азайта алмаймыз. Мәселен, жасөспірімдердің қатысуымен қазіргі таңда 3000-ға жуық жол көлік оқиғасы орналған. Онда 200-ге жуық бала қаза болып, тағы да 3500-ға жуық бала әртүрлі дене жарақатын алған. Шетел жаңалықтары. Иранда жанармай бағасы өсіп, мөлшерлеп сатыла бастады. Үнемдеуден түскен қаржы мұқтаж отбасыларға берілмек. Мемлекеттік қолдау мен ұлттық валютаның әлсіреуі Иран бензинін әлемдегі ең арзан жанармайға айналдырды. Бірақ кейінгі кездері сол отынды көрші елдерге контрабандалық жолмен сату фактілері жиілеп кеткен. Және мұнай өңдеу зауыттарын қосымша бөлшектермен қамтамасыз етіп, өндірісті арттыруға халықаралық санкциялар мүмкіндік бермей отыр. Жаңа ережеге сәйкес 1 литр бензиннің бағасы 10000 риалдан 15000-ға дейін көтерілді. Сонымен қатар әр жекеменшік көлікке айына 60 литр ғана жанармай сатылады. Гонконгта билікке қарсы қақтығыстардан тағы бір адам қаза тапты. Тәртіпсіздік барысында оның басына кірпіш тиіп, алған жарақатынан ауруханада көз жұмған. Қазір 70 жастағы көше тазалаушының өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүргізіліп жатыр. Қаладағы жаппай тәртіпсіздіктер осымен 5-ші күн қатарынан жалғасуда. Демонстранттар жолдарда кірпіштермен бөгеп, ғимараттарды бүлдіріп, қолдан жасалған қарумен шабуылдауға көшкен. Сондықтан полицейлер оларға көз жасаурататын газбен бұрыш шашып, күш қолдануға мәжбүр. Қостанайда Евразия банкінің Жітіқара аудандық филиалының директоры ақша ұрлап елден қашып кетті. Ол 205000 евроны өзіне сеніп тапсырылған банк бөлімшесінің кассасынан жымқырған. Бұл туралы аталған банктің облыстық филиалының директоры полицияға арыз түсіріпті. Осы оқиғаға байланысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің сеніп тапсырған мүлікті аса ірі көлемде иемдену немесе ысырап ету бабы бойынша іс қозғалды. Полицияның мәліметінше күдікті қылмыс жасаған күні жеңіл көлікпен Ресей шекарасынан кесіп өткен. Аталған қылмысты жасады деп банк қызметкері күдіктелді. Тергеу амалдарында ол өзіне сеніп тапсырған 87 миллион теңгені ұрлаған. Қазіргі таңда оның Ресей Федерациясына өтіп кеткені белгілі болды. Қазақстанда полиция қызметкерлері оны ұстау операциясын қолға алды. Мал ұрлаумен айналысқан екі ұйымдасқан қылмыстық топ ұсталды. Қарақшылардың бірі малды әкеліп берсе, енді бірі оны сойып, тасымалдаумен және сатумен айналысқан. Ұрылар Түркістан мен Ақтөбе облыстарында қолға түсті. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Жалпы биыл халықтан ұрлық бойынша 3800-ге жуық арыз түсіп, соның 2000-дай ғана ашылған. Соңғы 5 жылда қарақшылыққа қатысты 3 полицейдің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Осы ретте заңға өзгеріс енгізіліп, қылмыскерлер мен сыбайластарын жазалауды қатаңдату жолдары қарастырылып жатыр. Соңғы 5 жылда мал ұрлығы үшін 11000 қылмыскер ұсталды. Көп жағдайда олар ұрлықты қайталайды. Мәселен, биыл 1600-ден аса адамның 700-дейі бұрын сондай қылмыспен ұсталғандар. Қазіргі уақытта 3400-ге жуық мал ұрысы полицияның жедел есебінде тұр.
Алматы облысының Уйгыр ауданында 55 жастағы азаматты мәжбүрлі түрде жұмысқа жеккендерді тергеу жұмыстары басталды. Аңқы саулауда ермек еткен Виктор Гребенников аң шаруашылығына арнаған қыстағында Ресей азаматын 7 жылдан бері жұмысқа жегіп, жалақысын төлемеген анықталды. Ал жәбірленуші Сергей Тимохин бұл жерден кеткісі келетінін айтады. Дегенмен құжат жасап беремін деп уәде берген шаруашылық қожайыны сол уақыттан бері түрлі сылтау айтып уақыт созып келген екен. Тілші тарқатсын. 2000 жылы Ресейден Алматы облысына жұмыс іздеп келген Сергей Тимохинді Еңбекші Қазақ ауданында Мақсат есімді полиция үйіне жалшы етіп алған. Сол жерде 12 жыл мал бағып аш-жалаңаш жүрген. Ну бывает там иногда. Мені ұрып соғатын кездері болады, бірақ ол өзімнің кінәм. Кейде қателік жасап қоямын. Жақын ауылдағы адамдар полицияға хабар беріпті. Биыл 31 қазанда мені Шонжыдан полиция келіп алып кетті. Сосын қаладан Виктор келді. Жергілікті полиция бастығы шеміз кафеден тамақ іштік. Содан соң мені қайтадан осында келіп тастады. Ал 2012 жылы Виктор Гребенников есімді алматылық психолог Сергейді Уйғыр ауданындағы жеке аң шаруашылығына апарып тастайды. Жәбірленуші бұл жерде 7 жылдан бері тегін жұмыс істеп, қорлық көріп келген. Ол қысы жазы осында қара жұмыс істеп жүрген Сергейге құжат жасап беремін деп уәде берген. Мы думали, что продадим охот хозяйство. Оно как-то одно, второе, вот так чисто. Біз аң шаруашылығы қожалығын сатып жібереміз деп ойладық. Құжат жасатамыз деп жүріп, осындай жағдайлармен уақыт өтіп кетіпті. Біз оған ешқандай күш көрсетпедік. Оны ұстап отырған да жоқпыз. Бәрі өзінің еркінде. Кез келген уақытта кете берсе болады. Қазір бұл іске қатысты Алматы облыстық полиция департаментінің өкілдері тергеуді бастады. Полиция департаментінің бастығы көші-қон басқармасына, тергеу басқармасына, криминалдық полиция басқармасына осы дерекке қатысты тиісті тапсырмалар берді. Егер сол азаматтың қандай да бір еңбекке өзінің еркінен тыс тартылған жағдай анықталса, тиісті процессуалдық шешім қабылданады. 19 жыл жұмысқа жегілген азаматтың енді Ресейге қайтып, жалғыз қызы және туысқандарымен қауышқысы келеді. Ал оның шын мәнінде мәжбүрлі түрде жұмысқа жегіліп, қорлық көргендігі дәлелденсе, кінәлілер қатаң жазаланады дейді полицейлер. Нұрхан Нұрланұлы, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. Елімізде дүниеге келіп жатқан сәбилердің 10-нан бірі шала туады. Ағзасы жетілмей жарыққа шықса да, олардың дені көп кедергіні жеңіп, адам болып кетеді. Себебі медицинаның мүмкіндігі мол. Бүгін Республикалық диагностика орталығының педиатрия департаменті ашық есік күнін өткізді. Бір күн бойы дәрігерлер пайдалы кеңестерімен бөлісті. Бала денсаулығының бағбаны білікті дәрігер. Раушан 25 жылдық тәжірибесі бар маман. Қиындығы мол, жауапкершілігі жоғары жұмысын жаны сүйеді. Алдына келген әр баланы жақсы көреді. Бұл жұмысқа өз қалауымен осы дәрігерлік мамандықты сүйіп келген адам дұрыс деп ойлаймын. Сосын педиатр болып жұмыс жасау үшін ерекше қабілет керек деп ойлаймын. Балдармен тіл табысу, оларды жақсы көру. Раушан да оның әріптестері де таңертеңнен бері даму тапқан жоқ. Орталыққа бүгін 100-ден астам бала келіп қаралды. Олардың көбі шала туғандар. Статистика бойынша жаңа 10 баланың біреуі шала туылады. Оларға педиатрлық участкілік деңгейден бастап жақсы күтім керек, бақылау керек педиатрлардың, неонатологтардың. Шала туған болсын, қалыпты жағдайда өмірге келген болсын, оның қай-қайсысы да ерекше қамқорлықтыға жетеді. Бала денсаулығындағы кінәрат неғұрлым тез анықталса, жазылу мүмкіндігі соғұрлым жоғары. Халық үшін өткізіп жатырмыз, себебі кезектер көп болады. Кейбір мұқтаж отбасылар бар, солар бүгін тегін осы ашық есік аясында педиатрлардың қызметтерін алып жатыр. Бүгінгі шара нәтижесінде терең тексеруді және емдеуді қажет ететін балалар арнайы есепке алынды. Олар алдағы уақытта осы орталыққа келіп, тұрақты кеңес алып, ем алады. Ақерке Берікбекқызы, Жандос Манашев, ұлттық арна. Отандық дәрігерлер жанарынан айырылған науқасқа жарық сыйлады. Ұлттық нейрохирургия орталығында өте сирек кездесетін диагноз бойынша операция сәтті аяқталды. Мидағы ісік көру қабілетін төмендетіп, соңында екі көзі бірдей көрмей қалған 22 жастағы бойжеткеннің жанары қайта қалыпқа келді. Операция үстелінде жатқан бойжеткеннің жасы 22-де. Екі ай бұрын оның екі көзі бірдей көрмей қалған. Бір сәтте қос жанарынан айырған аурудың аты кранифарингиома, яғни мидағы ісік үлкейіп, көз тамырларын басып қалған. Ісік мынау бұрын. Көз нерв нерден келеді былай қазір. Нерден көз келеді де, екі көз нерв екі жақтан, сол жерде мына турецкий седло түрек ершігінің үстінде қиылысады жартылай. Ол ісік
бас миының туа біткен ісіктерінің қатарына жатады. Қатерсіз ісік болғанмен толық алынбаса, ота кезінде, операция кезінде жиі рецидив, то есть қайта өсу жағдайлары кездесіп жатады. Кесел туа бітті. Ісік бірден емес, біртіндеп өседі. Сол себептен бастапқыда түк сезілмейді. Бірақ адамның жағдайы күрт нашарлап, ауру қысқа уақытта асқынады. Күнімайда осылай болған. 22 жасына дейін басында ісіктің бар екенін білмеген. Оқуын аяқта банкте қызмет етіп жүрген кезінде су қараңғы соқырлыққа тап болады. Ешқандай көрмей қалды. Жолды көрмей қалды. Тамақ берсең, киімдерін ауыстырсаң, сатыларды бәрін өзіміз жетектеп, өзіміз отырғызып, қасық вилка, тостақтарына дейін бәрін алдына жылжытып беріп отырды. Қолын сипап, сөйтіп тауып алып отырды. Әбден жылаған күндерімізде болды. Операцияның жасалғанына бүгін 7-ші күн. Күнімай аяғынан тұрды. Қос жанары қалыпқа келді. Ісігір күйген сайын көздің несін біртіндеп жауыла бастады. Қазір фемин деп ашып көзілер, көзім біртіндеп. Мамандар ауру асқынса көмектесу мүмкін еместігін айтады. Сондықтан дерттің белгілері анықталысымен тексерілу қажет деп отыр. Асима Нұрбайқызы, Жасұлан Жақсай, Қарлығаш Тұрғынбекқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Елорданың сол жағалауындағы жаңа көшеге Қазақстанның халық жазушысы, көрнекті ақын және қоғам қайраткері Фариза Оңғарсынованың есімі берілді. Салтанатты шараға қоғам және мемлекет қайраткерлері мен ақынның ұлы Алмас Оңғарсынов қатысты. Ақын есімі Экспо қалашығы жанындағы жаңа көшеге беріпті. Күннің суықтығына қарамастан көшенің ашылу рәсіміне ақынның оқырмандары көп жиналды. Апамыздың биылғы 80 жылдық мерейтойына байланысты беріп отырмыз. Енді мен ойлаймын, бұл көше мәңгілік есім ретінде өскелең ұрпаққа апамыздың осындай есімін берген, мен ойлаймын, бұл да үлкен бір үрдіс деп айтамын. Сондықтан да барша осы жұртшылықтың бәрін, мен ойлаймын, бұл үлкен бір тәрбиелік маңыздығының өзінің бір үлкен белгісі деп айтқымыз келеді. Түс ауа ұлттық академиялық кітапханада Фариза Оңғарсынованың «Шілде» және «Полдневный жар» кітаптарының тұсаукесері өтті. Шараға ақынның замандастары мен жас ақын жазушылар қатысты. Поэзия падишасы 2014 жылы 75 жасқа қараған шағында көз жұмған. Ержан Максим балалар Евровидениесіне қатысатын болды. Ол бүгін журналистерге өзінің байқау алдындағы дайындығы туралы айтты. Бұған дейін талай жарыста топ жарған әнші осы жолда жүлделі орыннан үмітті. Евровижн халықаралық балалар ән байқауы 24-ші қараша күні Польшаның Гливица қаласында өтеді. 19 елден өнерпаз қатысып, жеңімпазды халық дауыс беру арқылы анықтайды. Менің қазір дайындығым өте керемет. Қазақстан елінің атынан баратырғаннан кейін кішкене қобалжу бар. Енді көреміз не болатынын. Қазақстанда ағза ауыстыру қаншалықты заңды түрде жүзеге асады? Трансплантацияға кімдер зәру? Ағза ауыстыруға деген қоғамдағы жалпы көзқарас қандай? Ақпараттан кейін эфирге шығатын ашық алаң бағдарламасында осы мәселелер талқыланады. Бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермен, бүгінге осы, алда ауа райы мәліметі.